Жәрдемақы алатындар тезірек көрсін. Жедел ақпарат. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен! Біздің арнамызға қош келдіңіз! Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды ең біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылып өтіңіз. Видео астына бір дана лайк белгісін басып қойып, видеомызды жақындарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз. 2024 жылы Қазақстанда қандай төлемдер мен жәрдемақылар өседі? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік төлемдердің түрлері және оларды өсіру жоспары туралы ақпарат берді, деп хабарлайды Массагет KZ тілшісі. Министрліктің мәліметінше, мемлекеттік әлеуметтік төлемдердің барлық түрі 2024 жылы 7%-ға өседі. Еңбек министрлігі мемлекеттік әлеуметтік төлемдердің осы түрлерін саналамдап өтті. Атап айтқанда, бұлар: мүгедектігі бойынша және асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылар, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан мүгедектігі бойынша және асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша әлеуметтік төлемдер, номер 1 және номер 2 тізімдер бойынша мемлекеттік арнаулы жәрдемақылар, жернеуге арналған бір жолғы төлем, бала тууына байланысты бір жолғы мемлекеттік жәрдемақы, бала 1,5 жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты ай сайынғы мемлекеттік жәрдемақы, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан бала 1,5 жасқа толғанға дейін оның күтіміне байланысты табысынан айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік төлемдерді алушыларға міндетті зейнетақы жарналарын ай сайынғы бюджеттік субсидиялау. Видеомыз кеңінен тарап, барша хабардар болу үшін видеомызды жақындарыңызға, достарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз.